Және осының екіншісі, «Уа ахдейхим рауын», «Уәдесінде тұратындар құтылды» дейді. Біреумен уәделесіңіз ба, уәдені бұзбау керек. Біздің бабаларымыз солай, жігіт бір сөйлейді деген сөздер бар, да? Жігіттің екі сөйлегені не дейді? Өлгені дейді. Бір сөйледің бе, аузыңыздан бір сөз шықты ма, бұл сөзді ұстап қалу керек. Енді бауырмен айып етпе деп сөзді көбейтпеу керек. Айттыңыз ба тұрмын сөзіңізді? Бұл мұсылманның сипаты, және құтылған қауымдардың сипаты, Алла Тағала соны айтып жатыр. Мысалға айтатын болсақ, мәшине сатып атсыз. Е? Көлік сатып атқан кезде де өте қатты сынақтар болады саудада. Сөйтіп біреумен уәделесіп қойдыңыз, қазір көпшілік ғана интернетпен сатып атыр ғой мәшинесін, алатында, сататында колеса кіреді, мысалы. Сол колесада сіз осындай деп нарқын қойдыңыз көлігіңіздің, кейін біреу сізбен байланысты телефонмен. Сұрады, көңілінен шықты сол көлігіңіз. Сөйтіп сізге айтты, бауырым көлігімді иншалла бол мен алдым. Мен бүгін билет алып отырмын, осындай қаладан саған ертең осындай уақытта келемін. Болады ма деген еді? Болды бауырым, машине сенікі деп аузына сөз шықты ма, енді сөйлеп тұру керек енді. Кейін сен нөмірімді елдің бәрі білмейді ғой сат жергенімді. Ол интернетте тұрғаннан кейін елдің бәрі звондайды саған қайта-қайта. Сол кезде сөзді көбейтіп сатып кеткен көлігіңізді қайтадан саудаға салмаңыз. Жарайды, ала қаншаға алады дедің деп. Мүмкін ниет бар ғой, тағыдан қымбаттап алып қалса, нете салайын деген. Соның бәрі харам болады бауырлар. Алла субхана ва тағала сенің ол саудаңа берекет бермейді. Қандай миллионға қосып артық сатсаң да Алла оны берекет бермейді саған. Берекет сол бірінші саудада. Сол өте ықтият болу керек. Қазақ не дейді? Сауда сақал сипағанша дейді. Сақалын сипап үлгере алмайды, сауда сатылып кетеді. Бол деген сол уәдеде тұру керек. Сол кезде бауырлар, Алла тағала сенің сол сатқан көлігіңе ақшасына берекет береді. Алла субхана ва тағала саған одан да жақсы көлік тауып береді иншалла. Саған да сондай бір жұмсақ адамды жолықтырады. Яғни өзің қандай мәміледе болсаң, Алла тағала да саған да сондай адамды жолықтырады. Міне, айта берсе өте көп мысалдар бар. Сол құтылған қауымдардың 5-сі ме, 6-сы ма бұл? 5-6 болып отыр уже. Санаймыз басынан. Бірінші кімдер еді? Намазын шынайы ықыласпен оқығандар құтылды. Екінші бос, бекершілік, лағу деген нәрсені тастағандар құтылды деп айтты. Үшінші зекетін, нәпсіге ауыр болса да ақшасының ішінен шығарып зекетін берген адамдар құтылады деді Алла Тағала. Төртінші әурет жерлерін жауып, иә, зина деген нәрседен сақтанып жүрген адамдар құтылды деді Алла Субхана Тағала. Бесінші аманатты сақтағандар құтылды. Және осы бестің ішіндегі екіншісі уәдеде тұрғандар құтылды деді. Мынау кеше жұма күні қандай тақырыпта уағыз болды мешіттерімізде? Ау? Ажырасу, иә? Сол ажырасудан бұрын басында неке қиған кезде сол жігіт қандай сөздер айтады қыз балаға? Бұл сенен басқа өмірде ондай қыз жоқ, сенсіз өлем, күйем, жанам, иә? Кеміндегі сөздер олар. Сөйтіп имамның алдына келіп, имам куәгерлерінің алдында екеуін сваркілемей тұрып тағы да айтады. Сен шынымен аласың ба мынаны? Аламын дейді. Қызға тиесің ба мынаған десе, енді Аллаға тәуекел деп, Аллаға тәуекел деп өзін сол жігітке тапсырды сол. Арадан қанша жыл өткеннен кейін бауырлар енді ол уәдені бұзып тастап кетуге болмайды қыз баланы. Сен некеде уәде бердің ғой. Өрде екі жақтың құқықтары айтылды. Еркектің әйелдің алдында құқығы айтылды, әйел кісінің ер адамның алдында құқығы айтылды. Соны куәгерлердің алдында бәрін орындайсыңдар ғой деген кезде, иә деп айттыңыздар ғой сол жерде. Дұрыс па? Енді уәде бердің, шариғатты ортаға кепілі қылып, Алла Тағаланың шариғатын сөйтіп екеуіңді имам сваркілеп тастады, ажырамаңдар деп. Енді оны ажыратуға болмайды. Бірақ шайтан соны ажыратуға көп жұмыс жасайды. Сол кезде бауырлар, осы аят есімізге түссін, уәдемізде тұрып қалайық. Алланың рахматы сол жерде. Біреу әйелімен сыналып жатыр. Кейбір әйел кісі күйеуімен сыналып жатыр. Бұл мына өмірде қазір осы отырған әрқайсымызды сөйлессек, әрқайсымыздың өзіміздің сынағымыз бар. Біреуді біреу қазір тыңдаса, тәубаңа келіп қаласың. Ой, Құдайға шүкір, анаған қарағанда менің нем жақсы екен ғой деп қаласың. Иә?
Bu ömür sondan sınav ömür. Sınaqsız adamın özü yok. Patçalarında özünün sınağı var. Bütkül osı alemdeki adamların özüne jarası Allah şaması kelip kötere alatında sınaq beretindigin aytkan. La yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah taytadı şamaların kelmeyitin jüktüselerge men eşkaçan arkalatkan emesmin dedi. Сол бауыр уәдемізде тұрып, иншалла ажырасудан Алла сақтасын. Бәлкім жігіттер сол берген уәдемізді, некемізді берік болайық. Қандай сынақ болмасын, қандай не болмасын, иншалла сабыр етейік. Сол сабыр етіп уәдеңді бұзбасаң, не болады деп айтады? Сен құтылған қауымдардан боласың иншалла. Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.